Жеңіс құтты болсын, Жәнібек. Рахмет Тоқы. Өте тартыс жекпе-жек, эмоцияға бай. Жекпе-жек жайлы айтатын болсам, ММА-дің эталоны. Шынымен де ММА-ді көрсеттіңдер. ММА-де не бар? Соны біз бір раундта ғана көріп тастадық. Жалпы өзіңде бір психологиялық бір өзгерістер бар сияқты. Өте ашық төбелесесің, қысылмайсың, басында бір ешқандай кедергі жоқ сияқты. Қандай өзгерістер болып жатыр қазір өзіңнің дайындық барысында, жекпе-жекке деген көзқарасыңда? Жекпе-жекке келетін болсақ, мен ойлаймын, үздіксіз тренировканың арқасы деп осының барлығы. Және де мен өзім таңертеңнен кешке шейін жаттығам. Осы жекпе-жектен кейін бір жерде 10 күн демалсақ демаламыз, демалмасақ 2 мезгіл тренировка қай уақытта да. Соның арқасы жекпе-жекке шығарда тек формада боламыз, весіміз түсіріп қана 1-2 ай бойға дайындағанбыз, үздіксіз. Соның арқасы өзіміздің осындай уверенностімізді алып алдық деп ойлаймын. Және де біздің Америкада жүрген жігіттер бар. Соның арқасында ешқандай Америка сырт жаққа шықпай, сборға бармай қатты. Осы өзіміздің еркін күшімізде Америкадан алып келген жігіттермен жаттығамыз. Соның үлесі деп ойлаймын. Білім тасиды десейші ана жақтан, е? Білім тасиды, әрине. Ендігі алдағы жоспарың қандай, не істейсің? Келесі қадам, енді 9-0 бұл кәдімгі үлкен көрсеткіш. Мына жақта да ұзақ отыруға болмайтын шығар. Қазіргі таңда сырт жаққа қарай өже қарап жатырмыз. Және де қазір келіссөздер жүріп жатыр. Кешегі айтып өткендей, контендерсқа қазіргі таңда заявка беріп қойдық. Осы август-сентябрьдің уақытында егер қабылдап жатырса, онда қуана-қуана UFC контендерста өнерімізді көрсетуге біз дайынбыз. Егер болмай жатқан жағдай болған жағдайда, қазіргі таңда Brave лигасының претендентский бойысына өзіміз жолдауымызды жолдадық. Қазір Brave лигасының президенті өзі бір сөйлеп айтады деген ойдамын. Енді ондай нәрсені айтып отырғаннан кейін алдын ала бір келісіп алған бірдеңе бар ма? Мен ұтып алсам ары қарай Brave-ке кетемін, сол жақтың титулына таласам деген. Әлде бұны өзің қазір шығарып отырсың осындай? Осы жеңісімнен кейін президент Brave лигасының президентіне осы жекпе-жегім ұнады деген ойдамын. Маған осындай претенденттік белбеуді береді деген ойдамын. Претендентский бой. Олдан да алдағы уақытта сәттілік, сенің жарқын жекпе-жектеріңді асыға күтетін боламыз. Рахмет.